Жаңа жыл егістермен басталуы тиіс. Осындай бастама көтерген эколог Тимур Елеусізов 90 айында Алматы қаласы әкімі Бақытжан Сағынтаевқа қалаға жасыл желек отырғызсам деген ұсыныспен шыққан болатын. Бұл ұсынысы ескеріліп, қоғам белсенділері 2020 жылды ағаш отырғызумен бастаған еді. Бүгінгінің өзінде 131 түп қараға егілді. Осылайша тапсырылған іс көтерілген бастама қолдау тауып орындалып жатыр. Алматы қаласының әкімі Бақытжан Сағынтаев 2019 жылы Алмалы ауданы халқымен екі рет кездесу өткізді. Сол кезде табиғат экологиялық одағы төрағасының орынбасары Тимур Елеусізов кең алқапқа қарағай ағашын отырғызу үшін жүргізуге рұқсат берсеңіз деп өтініш білдірген болатын. Я к вам письменно обращался насчет посадок. Вот мы инициативная группа решили сделать посадки 1 января. Вот, и просим вас оказать нам поддержку. Посадку. Посадку соснового леса. Мы хотим организовать, и я вам письмо уже через канцелярию направил. Спасибо, рассмотрим все вопросы. Спасибо большое. Касается не только, наверное, района, но и всего города. Осылайша сұрауы ескерусіз қалмай, биылғы жылдың басынан құрамына еріктілер, кәсіпкерлер кірген бастамашыл топ Алатау ауданына қарағай орманын отырғызу ісін қолға алды. Мұндай игі шараға қала тұрғындары да жаппай атсалысты. 1 қаңтар күні 33 түп ағаш егілсе, 5 күні тағы 40 түп қарағай отырғызылды. Бізді қала әкімшілігі қолдады. Осындай шараны жүзеге асыру үшін бізді қолдап, арнайы аймақ бөліп беруін сұрап, қала әкімінің өзіне үндеу жолдаған болатынмын. Қазірдің өзінде 131 түп ағаш ектік. Бұған халық өз еркімен атсалысты. Алатау ауданы әкімінің тұрғындармен соңғы есептік кездесуіне қала басшысы да қатысқан еді. Эколог Тимур Елеусізов бұл жолы қала әкіміне алғысын білдіре отырып, енді сол отырғызылған ағаштардың қауіпсіздігі үшін сол маңайға сергек бейнебақылау камерасын орнатып беруді сұрады. Әкім мырзадан жасыл желекке зақым келмес үшін сол жерге бейнебақылау камераларын орнатып беруін сұрадым. Оған қоса сол мекенде қарағай орманы бар екендігін ескертетін арнайы белгі қойып берсе екен дейміз. Табиғат жанашырының осы жолғы сұрауы да ескерусіз қалмақ емес. Бұл шаруа таяу уақытта аудан әкімдері өз аумақтарын дамытудың 3 жылдық шеберлік жоспарларын әзірлеу барысында ескерілетін болады. Сая Меңдеке, Ғани Қалуов, Алматы телеарнасы.